Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Ағымдағы жылдың соңына дейін Қарағанды облысында мемлекеттік жекеменшік серіктестік бағдарламасы аясында 22 жоба жүзеге асырылады деп жоспарлануда. Бұл ақпарат мемлекеттік жекеменшік серіктестігін өңірлерде дамыту бойынша құрылған жұмыс тобының Қарағандыға келген сапарында белгілі болды. Балқаш қаласында жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері жұмыссыздарды қағаз жүзінде ғана жұмысқа тұрғызып, оларға бөлінетін қаржыны өздері алып келген. Бүгінде олар қатысты қылмыстық іс қозғалып, шартты жазаға тартылды. Қарағандыда 5 нысан 45 миллион теңгеге сатылып кетті, ал жылдың соңына дейін Сарыарқа және Шахтер клубтары тендер арқылы өткізіледі. Ағымдағы жылдың соңына дейін Қарағанды облысында мемлекеттік жекеменшік серіктестік бағдарламасы аясында 22 жоба жүзеге асырылады деп жоспарлануда. Бұл ақпарат мемлекеттік жекеменшік серіктестігін өңірлерде дамыту бойынша құрылған жұмыс тобының Қарағандыға келген сапарында белгілі болды. Аймағымызға делегацияны Қазақстан Республикасының салық төлеушілер қауымдастығының төрағасы Жанат Ертілесов басқарып келді. Мемлекеттік жекеменшік серіктестігін өңірлерде дамыту бойынша құрылған жұмыс тобының қатысуымен облыс әкімдігінде кеңес өтті. Жиынға мемлекеттік құрылымдардың жетекшілері, мүдделі органдар мен кәсіпкерлер қатысты. Жиналыста проблемалық сұрақтар талқыланды. Атап айтқанда, мемлекеттік жекеменшік серіктестік жолындағы кедергілер және оларды жою үшін қажетті шараларды ұйымдастыру мәселелері көтерілді. Қарағанды облысының әкімі мемлекеттік жекеменшік әріптестік тетіктерін пайдалану мемлекет үшін де бизнес үшін де тиімді екенін атап өтті. Бағдарлама сәтті жүзеге асқанда жеке секторға арналған жаңа инвестициялық мүмкіндіктер мен қосымша табыс көзі ашылады. Жыл соңына дейін бағдарлама аясында облысымызда 22 жоба жүзеге асырылады деп жоспарлануда. Біздің басты мақсатымыз облыстық бюджет комиссиясымен келісімшарт жасағаннан кейін барлық 22 жобаны назарға алып бір шешім қабылдау. 22 жобаның жалпы сомасы 7 миллиард теңгеден асады. Оның ішінде 18 жоба денсаулық сақтау саласына, ал қалған 4 жоба мектепке дейінгі білім беруге бағытталған. Бүгінде барлық бастамаларға сараптама жасалынып, оның негізінде экономикалық қорытынды жасалды. Кездесуге кәсіпкерлер де қатысты. Олар жұмыс тобының өкілдеріне өздерін мазалап жүрген сұрақтарын қойды. У меня вопрос такой. Во-первых, мне кажется, что в каждой области, в нашей особенности, нужно иметь библиотеку приоритетных проектов. То есть инвестор, который приходит, он должен в Акимате узнать, какие точки предложения есть. Допустим, ТЭЦ, водоканал, другие объекты. И по ним должна быть предварительная оценка сделана. Тогда мы понимаем, что есть потребность в инвестициях, и уже инвестора можно привлекать. Бұл жобалармен қатар тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және жол қауіпсіздігі саласында жалпы сомасы шамамен 4,5 миллиард теңгені құрайтын 3 жоба әзірленген. Облыс әкімі Ерлан Қошанов өз орынбасарларына ұсыныстар пакетін дайындауды және оларды жұмыс тобына жіберуді тапсырды. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балқаш қаласында жұмыспен қамту орталығының директорына қатысты іс аяқталды. Сот үкімі бойынша орталық директоры Айгерім Айнекова және мамандар Дархан Зухурнаев пен Малика Байдағұловалар сотталды. Олар 6 жыл бойы кәсіпкерлермен келісіп, жұмыссыздарды қағаз жүзінде ғана жұмысқа тұрғызған, ал үкіметтен жұмыссыздарды қолдауға 20% жеңілдікпен берілетін қаржыны қылмыскерлер өздері алып отырған. Бұл мәліметтер облыстық прокуратурада өткен брифинг барысында мәлім болды. Сот үкімі бойынша Балқаш қалалық жұмыспен қамту орталығының директоры Айгерім Айнекова мен маман Дархан Зухурнаев 5 жыл 3 айға бас бостандығынан шектеліп, мүліктері тәркіленді. Екеуі де өмір бойы мемлекеттік қызметтен шеттетілді. Ал жұмыспен қамту орталығының маманы Малика Байдағұлова қылмыстық заңның 63-ші бабы бойынша 4 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылып, шартты түрде жазаланды. Айыпкерлер 6 кәсіпкермен келісіп, 47 адамды жұмысқа тұрды деп жалған құжат жасаған. Кәсіпкерлер тергеу барысында құқық қорғау органдарына көмектескендіктен жазадан босатылды. Бұл жерде тиісті тексеріс жүргізіліп, жаңағы азаматтар мүлдем жұмыс істемеген. Тек қана солардың сыртынан жаңа жұмыс істеді деп жаңа кәсіпкермен жаңа мекеме басшы мамандар бірігіп жалған құжаттар жасап ақша алып отырған. Бюджеттен 11 миллион 860 теңге көлемінде жымқырған, ол барлық шығын қайтарылды.
Сонымен қатар Балқаш қаласындағы тағы бір мәселе, өткен жылы алаяқтар пәтер сатамыз деп жалған құжат жасап, халықты алдаған. Ал соңында пәтерде ақша да жоқ, тұрғындар алаяқтарға алданған, бірақ білген. Алты қылмыскер 50-ден астам заңсыз пәтерді сатуға құжат жасаған. Алаяқтардың ішінде мемлекеттік қызметкерлер де болған. Балқаш қаласының прокуратурасы ақпараттық құралдар көшедегі лед экрандары арқылы аталмыш қылмыстық іс бойынша хабарламаларды жариялап отырған. Тергеу нәтижесінде барлық қылмыскерлер ұсталды. Бүгінде бұл істердің барлығы құқық қорғау органдарына тапсырылған. Биылғы жылы ешқандай алаяқтық жұмыстар тіркелмеген. Жаңабек Наров, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 5 нысан 45 миллион теңгеге сатылып кетті. Ал жылдың соңына дейін Сарыарқа және Шахтер клубтары тендер арқылы өткізіледі екен. Бір қызығы, Шахтер футбол клубын шенеуніктер бар жоғы 1000 теңгеге сенімді басқаруға беруді шешкен. Бұл туралы аймақтық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте мемлекеттік активтер мен сатып алу басқармасының басшысы Мұрат Кадегов мәлім етті. Қарағандыда Сарыарқа хоккей клубы мен Шахтер футбол клубының жекешелендіру мәселесі шешілді. Қазір сату алды дайындықтары жүргізіліп жатыр. Мемлекеттік актив пен сатып алу басқармасының жетекшісі жылдың соңына дейін сұрақтың толықтай жабылатынына сендіреді. Ал екі бірдей клуб бұған дейін де сатылымға қойылған еді. Бірақ сатып алуға ниет білдірушілер сол күйі табылмады. Сарыарқа хоккей клубының бастапқы бағасы 161 миллион теңгені құрайды екен. Ал Шахтер футбол алаңы тендермен сенімді басқаруға небәрі 1000 теңге. Хоккейный клуб Сарыарқа. Бүгінгі таңда бағасы бекітілді. Сарыарқа хоккей клубы 163 миллион теңге, Шахтер футбол клубы 1000 теңге, өйткені футбол командасының 208 миллион теңге қарызы бар. Төмен бағаланғанында содан. Айта кетейік, бұған дейін Қарағанды волейбол клубы сатылып кеткен болатын. Спорт командасы 2,5 миллион теңгеге белгісіз біреудің жекеменшігіне өткізілді. Ал Тұлпар шағын футбол клубы жұмысын тоқтатты. Үш бірдей сатылымның қорытындысына сай команданы басқаруға ешкім ниет білдірмепті. Бұдан өзге Қарағанды мен Теміртаудағы екі емхана тендер арқылы ойнатылып, жекеменшікке берілетін болады. Основные мы условия передачи доверительного управления. Кәсіпкерлер медициналық мекеменің жұмыс бағытын, жұмыс орнының санын сақтап қалу тиіс. Заңмен белгіленген, кепілдендірілген тегін медициналық көмек көлемін көрсетіп, барлық сұрақтарды денсаулық сақтау басқармасымен келісіп атқару керек. Қарағандылық емхананың бастапқы құны 1 миллиард теңгеге жуық, ал Теміртаудағы медициналық мекемесінің бағасы 1 миллиард 200 миллионға тең. Бүгінде 45 миллион теңгені құрайтын 24 ұйымның бесеуі сатылып кеткен. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда адамдардың жұқпалы ауруларына қарсы екпе егу мәселелері жайында аймақтық семинар ұйымдастырылды. Семинарда вакцинация кезіндегі әлемдік тәжірибелер мен олардан туындайтын проблемалар талқыланды. Бүгінгі таңда кейбір ата-аналар баласына екпе егуге наразылық танытуда. Вакцинация шаралары халықаралық арнайы медициналық талаптарға сай атқарылады және халық арасында түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтеріне сәйкес, иммундау шаралары арқасында 5 жасқа дейінгі балалар арасындағы дифтерия, сіреспе, қызамық сияқты жұқпалы аурулардан 3 миллионға жуық қауіпті жағдайдың алдын алуға болады. Алайда көптеген ата-аналар интернетте негізсіз ақпараттарды көріп, баласына екпе егуден бас тартады. Сондықтан осындай келеңсіздіктердің алдын алу мақсатында мамандар мен халықтың арасында дөңгелек үстел семинарлар өткізіліп, ақпараттық насихат жұмыстары жүргізілуде. Көптеген жұқпалы аурулар, оның ішінде вакцинамен басқарылатын күл, дифтерия деп айтамыз, қызылша, қызамық, сонымен қатар полимелит аурулары көптеген мемлекеттерде әлі де болса өзекті мәселе болып отыр. Осы жұқпалар басқа мемлекеттерде тіркелуіне байланысты, ол қасымдағы көршілес мемлекеттерге, біздің Қазақстан мемлекетіне де ену қаупі әлі де бар. Сол үшін біз медицина қызметкерлерінің білімін қашанда болса тереңдетіп, оқытып, үйретіп отыруымыз қажет. Вакциналар арнай зертханада халықаралық стандарттарға сай дайындалады және екпе жұмыстары белгілі талаптар аясында атқарылуы тиіс. Иммундау шаралары ауыр науқастардың инфекциялық ауруларды болдырмауға септігін тигізеді. Негізінен тамада елдерінде қызылша, көкжөтел аурулар жиі кездеседі. Ал облыста туберкулез, қызылша сияқты 4 инфекциялық ауру түрімен 1 адам ғана тіркелген. Біздің облысымызда осы инфекциялар бойынша 4 инфекция ғана тіркелген. Олар тіркелгенде бір-бір
оқиғамен тіркеледі. Бұрынғыдай эпидемиологиялық спешка жоқ облысымызда. Сол барлығы мынау егу шаралар өткізген арқасында осындай табыстыққа жеттік деп ойлаймыз. Биылғы жылы жақсылыққа орай иммундау жүйесі қалыпты жүргізілгендіктен қызылша ауруы әзірге тіркелген жоқ. Әрине, көрші елдерге тарап жатқан ауруларға қарап қауіпті сақтанбаса болмайды. Сондықтан дәстүрлі екпе жұмыстарын дер уақытында орындау қажет дейді мамандар. Жаңабек Наров, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Домбауыл кесенесі Оғыз Қыпшақ кезеңіне жататын 9-11 ғасырлардың сәулет құрылысы. Мазар 9-10 метр биіктікте табиғи тастан қаланған. Мұсылмандар зиратының есігі құбыла батысқа қараса, Домбауыл кесенесі оған дейін салынғандықтан есігі күншығысқа қараған. Мазар Жезқазған қаласынан 64 шақырымда жерде орналасқан. Домбауылдың күйші, аңшы, батыр болғандығы жайында тарихи деректерде айтылады. Биыл Домбауыл кесенесі еліміздің сакралды Қазақстан бағдарламасына енгізілді. Домбауылға қатысты бірнеше аңыз бар. Ол бірде күйші, бірде аңшы ретінде айтылады. Кейбір аңыздарда Домбауылды Шыңғыстың баласы Жошы ханмен байланыстырады. Алайда бұл кесененің құрылысы мұсылмандар кезеңінен көп уақыт бұрын ғұндар дәуіріне келетіндіктен ол аңыз шындыққа жанаспайды дейді тарихшылар. Домбауылдың ғұндар билеген кезеңдегі Оғыз Қыпшақ тайпасының белгілі сыйлық адамы болғандығын басына үлкен мазар тұрғызылғаннан ақ білуге болады. Домбауылға қатысты бірінші тарихи аңыздарына Шоқан Уәлихан кезеңінде Красовский, одан кейін Ақбайтын Бұршақ, Ақселеу Сейтімбековті, Әлкем Арланды бұны зерттеген кеңестік дәуірде бірнеше ғалымдардың еңбегінде баяндалып жазылған. Бұл Домбауылдың тарихи аңыздары жөнінде. Домбауыл кесенесінің ішінің диаметрі 4 метр. Қабырғасы ірі тастардан қаланғандықтан қалыңдығы 2 метрге жуық. Үлгісі киіз үйге ұқсас күмбез болып салынған. Бұл мазарды Домбауыл дыңы деп атайды. Дың деп ғұндар кезіндегі тастан қаланған есігі күншығысқа қарайтын зираттарды айтады. Сол кезеңдегі сәулет құрылысының бірі Қозы Көрпеш Баянсұлудың кесенесі де осыған ұқсас тастан қаланған. Мұндай мазарлар еліміздің әр жерінде, әсіресе Ұлытау жағында көптеп кездеседі. Домбауыл мазары қасиетті қорым ретінде салынған. Европалық ғылыми зерттеу әдебиеттерімен танысқан кезде осындай тәріздес ескерткіштер мынау келіптер де бар екен. Яғни бұл жаңағы Әлкей Марғұланның ғұндар дәуіріне сай келеді дегеніне бір сондай бір қосымша жанама дерек деп айтуымызға болады. Яғни бұл тіпті моңғолдардан да әрірек салынған ескерткіштер кейін тек халық аңызы ретінде осыны Домбауыл батырдың есімі беріп Домбауыл ескерткіші деп атап кетсе керек. А енді шежірелердің өзін қарасақ, жаңағы моңғолдың құпия шежіресін қарасақ, ол да жаңағы арғы замандарды бейнелейді. Ұлытау өңірінде мұндай бірнеше көне тарихи ескерткіштер бар. Олардың бәрі де келешекте зерттеуді қажет етеді. Тарихшылардың пікірінше, рухани жаңғыру, сакралды Қазақстан бағдарламалары бойынша Домбауыл кесенесіне де зерттеу туристік жұмыстар жүргізілу керек. Сондай-ақ аңыздар желісі мен тарихи деректер салыстырылып, ғылыми шараларды да атқару болашақтың еншісінде. Жаңабек Наров, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда спорт апталығы басталады. Қала тұрғындары 7 күн бойы арнайы ұйымдастырылған спорттық шараларға қатысып, денсаулықтарын шынықтыра алады. Салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында ұйымдастырылып отырған апталық барысында жас ерекшеліктеріне сай сайыстар өткізілмек. Дәстүрлі спорт апталығы 19 тамыз күні басталады. Бұл күні сағат 11:30 жастар спорт кешенінде ашылу салтанаты ұйымдастырылады. Шара барысында аула футбол лигасының жеңімпаз командалары марапатталады. Дәл осы күні қаламыздағы орталық демалыс және мәдениет саябағында қалалық жарыстар өтпек. Демалыс күні спорттық шаралар лигі Нүркен Әбдіров атындағы спорт кешенінде өтеді. Апталықтың соңында Саран тас жолында велоспорттан қала біріншілігі өткізіліп, 20 тамыз күні Достық үйінің алдында бұқаралық таңғы жаттығулар ұйымдастырылады. Шаһар әкімшілігі қаламыздың барлық тұрғындары мен қонақтарын спорт апталығына қатысып, денсаулықты нығайтуға бірге бет бұруға шақырады. Ардақты ағайын, апта соңы қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42046 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымызды толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.